алматыда тиктокта құмар ойын ұйымдастырғандар сотталды бұл топ заңсыз жолмен қомақты пайда тапқан Тірге барысында олардың төрт айда 13 миллион теңгеге жуық табыс тауып стримдар ұйымдастырғаны дәлелденген сот екі адамды кінәлі деп тауып бір жарым жылға бас бостандығынан айырды сондай ақ әлеуметтік желіде дәл осылай құмар ойын өткізген төрт адам төрт жылға бас бостандығынан айырылды олар заңсыз жолмен 19 миллион теңге пайда тапқан бұған дейін агенттіктің алматы қаласы бойынша департаменті әлеуметтік желіде құмар ойындарды тарату бойынша қызметтің жолын кескен болатын тергеу барысында азаматтардың төрт ай 13 миллион теңгеге жуық сомаға ірі мөлшерде табыс табумен үлескен стримдар ұйымдастырғаны дәлелденді аталған екі азамат кінәлі деп танылып бір жарым жылға бас бостандығын шектеуге үкім шығарылған болатын